Сәлем, достар! Байланыста Тикет Онлайн және мен Ақерке. Осы аптаның жаңа фильмдермен бірге таныс болайық. Бүгіндікке алғашқы қазақстандық фильм «Ұялам, но үй алам». Жалдамалы пәтерде тұратын Сырым мен Айжан мемлекеттен жеңілдікті шарттармен пәтер алу үшін көп балалы отбасы мәртебесін пайдаланып жалған ажырасуды шешеді. Сырым таныстарының ешқайсысы олардың ажырасуы туралы білмеуі туралы алаңдаса, ал Айжан өзінің таныстары мен достарынан қалмай пәтер сатып алу туралы көбірек алаңдайды екен. Сырым сияқты оңбағандарды біле жүріңіздер. Достар, Айжанға көбірек қолдау керек. Өтініш, лүпіл басып, репост жасайық. Болды, ойын бітті. Тотаттан өтірік екен мойында. Ұялмайсың ба? Ұялам, но ұялам. Келесі бізде ужасы және фэнтези жанрындағы «Вурдалак» фильмі. Қараңғы орманда адасып, Франция королінің эмиссары Маркиз де Юрфе қараңғы үңгірге кіріп кетеді. Онда ол паналуға болатын жалғыз үйді табады. Үйдің тұрғындары жұмбақ әрі қонақжай болып шықты. Оларға керегі тек қана жаңа қонақтың қаны секілді. Я приказываю вам забыть, что я был вашим отцом, и не впускать меня в дом, ибо то буду не я, а проклятый вурдалак. Что за вурдалак? Ал келесі кезекте бізде «Белая птица. Новое чудо» фильмі. Джулиан Албанс Оги Пулманға қатыгезді көрсеткені үшін мектептен шығарылды. Енді Джулианға әжесі келіп, немересімен фашистер басып алған Франциядағы өзінің жастық шағының тарихымен бөліседі. Содан кейін оның өмірін мектепте сыныптастары ренжіткен бір бейтаныс баланың мейірімділігі мен батылдығы ғана құтқарғаны туралы айтып береді. Темные времена. Простые мелочи напоминают нам о человечности. Хочешь отправиться в Нью-Йорк? Келесі бізде мультфильм «Мечты робота». Бұл Нью-Йорктың таңға жайып пейзаждарындағы әсерлі достық тарихы. Тізімдегі келесі бізде «Дьявол в деталях. Дело Миранды» фильмі. Жас әйелге қатыгез шабуыл жасалды. Белгілі болғандай, бұл оқиға сериялық өлтіруші жасаған ашылмаған қылмыстар тізбегіндегі сілтемелердің бірі ғана. Күдіктілердің бірі кінәлі ме, әлде болып жатқанның бәрі біреудің айлакер ойынының бір бөлігі ме, оны фильмде көретін боламыз. Я уверена! Схватка не на жизнь, а на смерть. Эбигейл Пресли, Райан Филипп, Люк Уилсон, Энди Гарсия, Дональд Сазерленд. Держите себя в руках, господа. Что вы почувствовали? Возражение! Ее чувства не имеют отношения к делу. Ваша честь, это недопустимо! Ваша честь... Алтызындегі келесі бізде «Плохие парни» фильмі. Құжатсыз екі жігіт қарапайым жұмысқа кіріседі. Шөлдалада шыңқыр қазу, бірақ олардың жұмыс берушілері психауру болып шыққанда, тірі қалу олардың өміріндегі ең қиын жұмысқа айналады екен. Я ее вытелю, правда. Но другой тачки у меня нет. Правда, есть один винтажный «Шевроле Камаро». 250 лошадей и 8 цилиндров. Профессионал никогда. Что Рикардо сделал? Бүгінгі тізімдегі соңғы «Мастер и Маргарита» фильмі. Мәскеу 1930 жылдар мансабының бегінде әйгілі жазушы кенеттен әдеби жанжалдың ортасына түседі. Оның пьесасы бойынша спектакль репертуардан шығарылып, әртістер кездесуден қашып, және бірнеше күн ішінде ол қуғынға айналады. Көп ұзамай ол өзінің сүйіктісі және музысы болатын Маргаритамен кездеседі. Оның сүйіспеншілігі мен қолдауынан шабыттанған жазушы жаңа романға кіріседі. Онда кейіпкерлер оның айналасындағылар, ал басты кейіпкер жұмбақ Воланд. Оның прототипі жақында танысқан бір шетелдік адам. Жазушы өз романының әлеміне басымен кетеді, және біртіндеп фантастика мен шындықтың бір-бірімен қалай өрілгенін байқамай қалады екен. Какого Воланда не существует? Поверьте, он существует. Я знаю, почему у вас его зовут Воланд. Сегодня что-то случилось. Достар, осы видеоны соңына дейін көріп шыққандарыңыз үшін көп-көп рахмет. Әдеттегідей видеоға лайк басып, бізге жазылыңыздар. Келесі аптада кездескенше.